Апшыны қуыратын аптап ыстық биыл алқымнан алады. Синоптиктер бұған бек сенеді. Ал мұндайда қураған ағаштың тұтанып кетуі тез. Сондықтан мамандар жазда орман өрті, дала өрті жиі тіркелуі мүмкін деп осы бастан ескертіп отыр. Найзағай жарқылынан да жанып жатқан аумақтар бар. Жыл басынан бері 27 орман өрті тіркелген екен, ал далалық жерде тіпті 100-ден астам жайт болған. Тұтанған жерді дереу анықтау маңызды екені түсінікті. Тек соған қал қадырымыз жетпей тұр. Елде өрт бақылау мұнаралары тым аз, өрт сөндіру станциялары да тапшы. Талап бойынша 729 бекет қажет болса, бізде бары соның жарысына да жетпейді. Ол тұрмақ бізде тілсіз жаумен күресетін мамандар тапшы. Өрт сөндіруші болуға асық жандары көп емес, жұмысы қауіпті, ал төленетін айлығы тіпті мардымсыз. Биыл жаз өте ыстық болады. Синоптиктер осындай болжам жасап отыр. Батыс, шығыс, оңтүстік өңірлерде аптап ұзаққа созылуы мүмкін. Сәйкесінше құрғақшылық пен өрт қаупі жоғары. Қазірдің өзінде өрт жиілеп тұр. Дәл қазір біз қаланың сыртындағы өртті сөндіруге бара жатырмыз. Саяжайға найзағай түскен. Дереу жасақпен бір минуттың ішінде бөлімшеден шықтық. Саяжайдағы жеке қойма отқа оранған, оны сөндіруге екі техника мен жеке құрамнан 10 адам жұмылдырылды. Тілсіз жауды ауыздықтауға шамамен жарты сағат уақыт кетті. Абырой болғанда зардап шеккендер мен қаза тапқандар жоқ. Жыл басынан бері 27 орман, 122 дала өрті тіркелген. Тұтанған отты дереу өшіру үшін оны уақытылы анықтау аса маңызды. Елімізде бірақ өрт бақылау мұнараларының санасы. Өрт сөндіру станциясы да жеткіліксіз. Талап бойынша 729 керек десек, қазір бізде бары 254. Басым бөлігі өткен ғасырда салынған. И составляет 72%. Орман өртін сөндіру станцияларында 1145 бірлік техника бар, олардың жартысы жарамсыз. Сонымен қатар ұшқышсыз ұшу аппараттар жетіспейді. 154 орман және табиғатты қорғау мекемелеріне барлығы 99 дана берілген. Ормандарды толығымен аэровизуалды тексеруге мүмкіндік бермейді. Мысалы, Семей орманы табиғи резерватында бірде-бір ұшқышсыз ұшу аппарат жоқ. Техниканың да сапасы сын көтермейді. Қазір өрт сөндіретін 274 машина бар. Алайда оның жартысынан астамының тозығы жеткен және есептен шығарылуы тиіс. Тексеру барысында тіпті 200-ге жоқ жүрмейтін техника анықталған. Мыңға жоқ трактордың тең жартысы жөндеуге де келмейді. Қазіргі таңда 700-ге жуық өрт сөндіру автокөліктер 20 жылдан астам пайдалану мерзімі өтіп кеткен, сол себептен 700-ге жуық автокөлік бізге қажеттілік қазір. Шешілмей тұрған мәселенің тағы бірі маман тапшылығы. Орман күзетіне Ақмола облысында 500, Шығыс Қазақстанда 800-ден аса кадр қажет. Тіпті жүргізушілер де тапшы. 300 орын бос тұр. Көбісі осы қызметке келгенде ойлайды, тек өрт сөндірушілік жұмысқа келіп жатырмын деп. Бұл жерде біз өрт сөндіруші, құтқарушы маманы, оның ішінде біздер құқық қорғау органы қатыстымыз. Сиренаның күні естілгенде өрт сөндірушілер 19 секунд ішінде киініп дайын болуы тиіс. Форманың салмағы айтарлықтай ауыр, 30 келіге дейін барады. Сондай ақ оның неден жасалғанына және жабдықтардың ішіне не кіретініне байланысты. Осыдан ақ түсінікті, өрт сөндіруші жұмысына тек физикалық дайындалған адамдар ғана қабылдана алады. Ал бөлімшеден небәрі бір минуттың ішінде шығып кетулері тиіс. Қызығы мен қиыншылығы қатар жүретін салада маман тапшылығы бұрыннан бар. Жыл сайын арнайы конкурс өткізіледі. Оған 35 жасқа дейінгі жастар қабылданады. Бірақ олардың көбі талапқа сай келмейді. Сондай ақ жалақы аз болғандықтан мұнда келуге ешкім ниет танытпайтын көрінеді. Маман тапшылығы көбінесе айлығын аздығынан, одан кейін барып қалай пәтер ақы төленеді деп жатыр. Сонысы қазіргі орташа жалақыдан төмен болғандықтан, сондықтан аз деп ойлаймын. И одан кейін барып мынау жұмыстың ауыртпашылығына көп адамның төзімділігі. Мынау өрт сөндіру автокөліктері үлкен машиналар. Біз қазір мынау үлкен қалада тұрғаннан кейін барып
қазіргі мұны долларға кірген кезде көбінесе қиналады, соған жауапкершілігі мықты сондай кісі керек. Қазір үкімет өрт сөндірушілердің жалақысын көтеру мәселесін қарастырып жатыр. Сондай ақ техника паркын жаңарту мақсатында 2025 жылға дейін 70 миллиардтай теңгеге 1000-нан астам өрт сөндіру техникасын алу көзделген. Ал өртке қарсы мемлекеттік қызмет бөлімшелері жоқ елді мекендердегі және дала аумағындағы өрттерді жою үшін ерікті ретіндегі өртке қарсы құралымдар тартылмақ. Айдана Қайрат, Бағлан Жанғозин, Сараптаймс.